Құрметті көрермендер, бүгін біздің бизнес уақыты бағдарламасы өзінің жалғасын табуда. Біздің студиямызда жас кәсіпкер деп бір рубрика жас кәсіпкерлерге арнаватыр. Соның ішінде ер азаматтардан бөлек біздің керемет, әдемі қыз-келіншектеріміз бар. Енді өзіңіз көріп атқандай, бүгін біздің студияда Динара ханым. Динара ханымның өзінің 2013 жылдан бері бастаған кәсібі бар. Ол кәсіп жалпы осы адам баласын әдемі киіндіру, адам баласына осындай киімнің арқасында өзін-өзі елге көрсете білу, өзін-өзі осындай рахаттанып, жақсы сезіну деген сондай жақсы Динара шоурум дейтін өзінің кәсібі бар. Сол туралы Динара ханым бүгін енді біздің көрермендерге түсіндіріп айтып, осы кәсіптің көбісі енді сауда-саттық деген оңай деп ойлайды, сауда-саттық деген бір жеңіл, әрқайсы сол кәсіпке, бизнеске келсе оны дөңгелетіп жүргізіп кетеді деген сияқты бір дұрыс емес ұғым бар да. Негізінде ол жаңа мен айтқандай, киім кию дегенде ол да әдемі киіну, цветовая гамма дейді ғой, түсін, түрін, пішінін бәрін келтіру деген ол да бір үлкен өнер. Ол да жалпы осындай бір творчестволық жағынан мағынасынан қараған кезде адам баласы киім кигеннің арқасында өзін жаңағы сенімді сондай бір жақсы сезінетін күйге түседі. Сондықтан да осы кәсіпке өзіңіз қай жаста келдіңіз, қай жылы келдіңіз және оған не түрткі болды? Қалай сіз осындай кәсіпке өзіңіз мамандығыңыз болса, мамандығыңыз не? Сол сияқты біздің көрермендерге сол жағынан айтып кетейік, біліп жүрсін. Саламатсыздар ма? Қош келдік. Мен есімім Динара. Қазіргі таңда Динара шоурум дүкендер желісінің басшысы болып саналам өзім. Өзім есіміме арналып қойылған. Бұл салаға келген себебіміз, негізі мен мамандығым бойынша радиотехника связь, техник связисті бітіргенмін Алматы қаласында. Мүлдем басқа мамандық. Мүлдем екеуі бір-біріне келмейтін мамандық арасында ойлаймын, неге хотя бы переводчик, английский неге оқымадым, хотя бы мына турецкий язык неге оқымадым деп. Сол кезде кім папа мамалар ма осыған түстеген, өзіңіз түсіп? Бұл кезде өзіміз түсіп қой, балай болып колледжге түсіп кеттік, ары қарай университет бітірдік, соны жалғастырып Алматы қаласында. Соныменен бәрібір осы саудаға келдік, дипломды салып алдық та бәрібір осы сауда саласына келдік, өйткені өзім кәсіпкерлердің отбасында дүниеге келген, ата-анам саудамен айналысады. Бәрібір жаңағы сол саудагердің қызы саудагер болады дейді ғой, бәрібір біз сауда жағына кетіп қалдық. Бұл жерде бірінші лайфхак, құрметті көрермендер, жаңа өзіңіз айтқандай, бәрібір генетика деген мықты нәрсе, өзіміздің ата-аналарымыз қай бағытқа, қай кәсіпке бейім, бәрібір сол жағына ертелі кеш жаңа генетика жағынан өзіңіздің бойыңызда сезініп, соған бәрібір бой бұрып кеттіңіз, сондықтан да саудагер деген енді әрине қазақша бір кішкене грубо естілетін сөз, жалпы ол сөз дұрыс емес шығар. Жалпы саудагердің заманы дәл қазір, одан қазір біз ұялмаймыз, кезінде ұялатын едік, қазір енді ұялмаймыз, өйткені қазір деген ең сұраныстағы қолынан келген адам жасай алатын адам жасап жатыр. Айтқанда. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Оған да кезінде өзім ата-анамда өздері жаңағы саудамен айналысқаннан кейін бізді де оқысын деп, біз үйде отбасында төрт бала. Соныменен бізді де оқысын, осы госслужбада жұмыс жасасын деп бәрімізді оқытты, құйды ақшаны. Қарсы болды, бұлай саудаға келгенімізге де қарсы болды, жүреді ма ала сумка арқалап, мен өзім істемеген кейін осыларды не үшін оқытып жатырмын, ақша тауып дегенде қарсылықтарда болды. Ата-ана енді өзінің баласы үшін армандайды ғой, бізден бір жоғары, бір папкастап, галстук киіп деген сияқты, сол жерде мемлекеттік қызметте таза жерде жүрсін деп. Бұл кезде қадірі болмаған ғой, саудагердің қадірі болмаған. Қанша қолында ақша болса да, бәрібір саудагер өте төмен сатыда, жаңа сіз айтпақшы саудагер деген жаман естілет деген сияқты болған.
Қазір заман өзгерді. Қазір заман өзгерді. Қазір саудагерлікке деген қызығушылық арта түсті. Аға, оның себебі не деп ойлайсыз? Енді қазір сауданың заманы болып кетті ғой. Қазір еркіндік қой. Қазір не жұмыс жасайын десең де, біздің елде еркіндік бар. Енді қазір жастар қолдау бар. Өздерін өздері аяғын тартпайды. Өзінің еркіндігі бойынша қандай кәсіппен айналысқысы келеді, не жақсы көреді, не жақсы көреді, соған барады. Соны жасай береді. Иә. Бәрі махаббатпен келетін дүние ғой, барлығы. Енді осы сауда саттықты жаңа өзіңіздің ата-анаңыз осы салада болғаннан кейін бәрібір сіз жақсы көріп, осындай махаббатпен өзіңіз сол жолға түстіңіз. Енді басында ата-анаңыз қарсы болды, соны сіз жеңе білдіңіз, бәрібір өзіңіздікін айтып соны істей білдіңіз. Енді ал жақсы, кәсіп ашам деп Алматыдан Түркістанға оралдыңыз. Үлкен мегаполистан, ірі қаладан, ол жерде менталитет басқаша, елдер басқаша. Енді бизнестің нағыз шоғырланған жері сол Алматы ғой. Енді ең передовой бизнес, алдыға жүретін бизнестің бәрі сол жерде. Көріп келдіңіз, сөйтіп ал келдіңіз Түркістанға. Ол кезде енді 2013 жыл әлі осындай керемет әдемі Түркістан жоқ ол кезде. Сол кішігірім Түркістан, күнделікті жүрген халық. Енді сіз неден бастадыңыз қорықпай? Кім көмектесті, қалай болды, бастапқы капитал керек оған, жаңағы бастау үшін, соның барлығын жас бола тұра санап шығу, оның барлығын жаңағы ертең күні қалай өзін өзі ақтайды, қандай киім алып келем, не алып келем деген сияқты енді сұрақтың бәрі мынандай болып туындап тұрған шығар. Соның барлығын қалай жеңе білдіңіз, қалай соған кірдіңіз қорықпай? Алматыға оқуға түскеннен кейін кішкене мегаполис, сіз айтпақшы, кішкене ой өрісіміз дамиды, жан жағымыздан қыздарды көре бастаймыз, әдемі киіне бастайсың, өзің де соған қарап қызыға бастайсың. Сонымен Түркістанға келесің, Түркістанға келіп бір киінейін деп киім іздейсің, бірақ ойыңдағы киімді таппайсың. Сонымен мен жаңағы Түркістаннан ашам деп шығамын ғой үйдегілерге. Мен Түркістаннан кішкентай магазин ашамын, маған ашып беріңіздер деп айтамын. Бірақ мен мамам, әкем мен адам Атырауда сауда жасады да, ол кісілер Түркістанда мүлдем болған жоқ. Түркістанда сауда болмайды, қызым, Түркістан кішкентай қала, ол жақта көп арзан киімдерге өте сұраныс көп деген сияқты маған біраз сөздер айтып, мені жасады, иә, лучше өзіңнің жұмысыңды жасай бер дипломмен деп. Сосын жоқ, мен жасайым да жасайым деп тұрып алдым. Бірақ сол кездері мен ойламаппын, пайдам қандай болады, есебім, қисабым қалай болады, мен одан пайда көремін ба, көрмеймін ба, ол тек жаңағыдай. Өзіңіз соған қалап тұрмын. Өзім қалап тұрмын да, мен мысалы жаңа Атырауда да бутиктерге барам, Алматыда да бутиктерге барам, қызығам. Магазиндерге кірем да қызығам. Дәл осындай магазин менде де болады деп шығып кетемін жаңағыдай. Өзіме арман мақсат қойып, мен де осылай отырам, күшті-күшті киімдерді әкеліп алып, өзінше болып отырам деп. Сөйтіп соның есебінде сауда пайда болады деп те кезінде ақша табу мақсатында да жасамаған екенмін. Ондай болмаған екен. Тек әдемі киіну, өзім киініп жүру, соны өзім әкеліп, сол бар әдемі киімді киіп алып жүру болған екен да менің мақсатымда. Ашам, ашамын деп. Иә, оны ойламағанда екенмін. Бірақ енді сол кездері финанс жағынан анам көмектесті, әкем мен анам. Ата-анаңыз ақыры көнді. Көнді. Түсінді. Өзіңіз осыған бейім, осыны қалап тұрсыз. Менде жеке көлігім болатын, алып берген әкем. Мен ақша бермесеңіздер, соны сатамын да, өзім ашамын дедім. Маған ақша жаңағы машинаны айдамайым, потом ертең соған келсем, айдамайым дедім. Жарайды деді, онда өзің сатта ашай бер деді, жүргіз алсаң көреміз деді. Соны мен солай басталып кеткен дүние ғой негізі. Жақсы, жақсы. Сөйтіп Түркістанға кірдік қой, негізі бір жыл, екі жылдай мен қайта-қайта келіп место іздеп жүрдім ғой. Түркістанда енді ол жерде Инстаграм дамымаған, интернет желісі дамымаған, ол жерде тек адам жүрсе көп жерді табу керек болды бізге. Ар жаққа барамын, мына жаққа барамын. Жаңағы базардың әкімшілігі өзі Түркістанда бірақ базар. Ең қайнап тұрған. Сол базардың барасың, ана бұрышына барасың, ана үшінші этажына барасың, екінші этажына барасың, қай жері жабық тұр іздейсің, оның адамын іздейсің, солай. Бутикті енді табу қиын болды ол кездері. Сонымен тауып,
Ашқан жайымыз бар. Енді екінші лайфхак. Құрметті біздің көрермендерге айтып қояйық. Бәрібір өзі қалап тұрса, ешқашан шегерілмеу керек. Қорықпау керек. Бүкіл әлем, ата-ана, достар, қоршаған ортаның барлығы қарсы болып тұрса да, егер шын мәнде жүрегіңіз оны қалап тұрса, сол кәсіппен, сол тірлікпен айналсам десеңіз, онда не істеу керек? Өз мақсатымызға жетуіміз керек. Бәрібір сол мақсаттан ауытқып кетпей, соны істеу керек. Так, жақсы. Сонымен бірінші бутигіңізді таптыңыз, орналасқан орын енді бөлемене келтірдіңіз, жаңағыдай ішіне ремонтын жасадыңыз, әйтеуір оборудование алдыңыз, кадр мәселесі. Өзіңіз бастапқы кезде өзіңіз тұрдыңыз ба? Иә, өзім. Ондай көмекші, ондай ешкім болған жоқ, иә? Ондай ешкім болған жоқ, өзім. А товарды өзіңіз алып келдіңіз? Өзім алып келемін. Қай жерден алып келіп жүрдіңіз? Мен сол бутикті алғаннан кейін, ошым Түркістанда қалып қоямын ғой, тұрмысқа шығып қалып қоямын. Біздің Түркістанның несімен, мені басқа бір жігіт, болды таптым. 2012-нің 1990 айында табам, ол бутикті аламында, 2 ай тек жабық тұрады ол, 2 ай, 3 ай жабық тұрады. Неге? Өткені мен тұрмысқа внезапно шығып кеттім, мені алып қашып кетті, Түркістанский. Басқа жігіт алып қашып кетті, өзімнің жігітім емес, соныменен, потом өзім жігітіммен үйленуге тура келді. Үйдегілерде бәрі үйленіңдер болды все деп, соныменен үйленіп. Сол тұрмыс құрып, отбасын құрдық, соны мен ол 3 ай жабық тұрды, менің тапқан бутигім. Арманым бәрі кесілді, все болды, мен не істейім деп жылаймын. Ол тұрмысқа шығу емес, мен жаңағы бұлай елестетіп кеткен ғой, мен ана саудада бүйтіп дамып, 2025 жасында тұрмысқа шығамын, оған дейін сауда істейім деп уже дамып кеткен. Оның бәрі шорт-шорт кесіліп кетті, арманым бәрі. Соны мені іше жабық тұрды, үйдегілерде көндірмекші болды, саудаңды қой, бастамай-ақ қой, әлі басталған жоқ қой, өзіңнің мамандығың бойынша Қазақ Телекомға ма жұмысқа тұрып ал, солай жұмыс жаса, жаңағы астыңа көлігіңді де алып берейік, тағы да қаласаң деп, тағы да көндірмекші болады үйдегілер. Соны менен жоқ, мен жасайым. Ата-енемнен сұрады. Анамды рұқсат бересіз ба, жасауға, енді жас келім ғой, дегенде. Сосын, Құдайға шүкір, ата-енемде жақсы адамдар, олар қарсы болған жоқ. Жастар жұмыс істеймін десе, біздің қарсылығымыз жоқ, деді. Соныменен... Күйеуіңізде қарсы болған жоқ. Иә, күйеуімде қарсы болған жоқ. Соныменен февраль айында, 2013-тің февраль айында уже кірсе бастадық. Жолдасыммен бірге, негізі өзінің жолдасында, жол саласында жұмыс жасайды, тек босаған уақыттарында маған көмектесіп тұрды. Соныменен... Көмек дегенде маңызды, иә. Жайлап Түркия еліне бара бастадық. Табарды, заттарды Түркия елінен алып келдік. Бірінші Түркия еліне барған сапарыңызды айтып беріңізші. Впечатление қалай болды, қиын болды ма? Впечатление маған өте қиын болған ол кезде. Товар таңдау қиын болған жоқ. Менде ол кезде токсикоз болды. Декабрьде тұрмысқа шықтым ғой. Сон мен өте қатты токсикоз болдым. Енді токсикоз деген менде қиын болды. Құса бересін, самолетқа отырсаң да, машинаға отырсаң да. Соған қарамастан Түркияға шығып кеттіңіз. Иә, соған қарамастан енді анау ашу керек қой. Уже март айы, бізде көктем айы жаңа сезон. Сіз жасамасаңыз кім істейді? Иә, кім? Ол арендасында кетіп жатыр магазиннің. Сол үшін бастау керек болды тездетіп. Ол ауруға да қараған жоқпыз, но бірақ впечатление менде тек солай қалып қойғанда есімде. Токсикоз болып, қиналып, ол бір Түркияның әдемілігінде қарап та үлгермегенмін да, мен ауырып жүргеннен кейін маған ештеңе қызық болмаған. Тек жаңағы бутикті ашу керек болған болды. Бірінші сонда товардың ассортиментін өзіңізше қалай не қылдыңыз? Әйел азаматтарға арналған ба, ер азаматтарға? Тек қана киім ба, аяқ киім ба, бас киім ба, қалай ассортиментті өзіңіз қалай келтірдіңіз біріншіге? Тек әйел киімдері, күнделікті киетін джинсы шалбарлар, футболкалар. Ходовой осы күнделікті киетін киімнен бастадық. Мынандай той көйлектер емес? Той көйлектер аз болды. Киім уже біз Түркістанның былай сұранысына қарай ондай киімдердің бәрі қосыла бастады. Бастапқы кезде тек күнделікті киетін джинсы шалбар, кепка, футболка, рубашка деген киімдер
жастарға. Ал жастарға, тек жастарға. Өзімізді сол кезде жас болғаннан кейін тек жастың киімін түсінеміз. Әлде де сол, мысалы, өзімнің возрастындағы, өзімнің жасындағы киімдерді алып келем. Ол кезде үлкеннің киімін таңдау қиын. Қазір де қиын үлкен әйелдердің, мысалы, анамдардың киімін таңдау маған қиынға түседі. Тек өзіңмен қатар киіне алатынды ғана түсіне аласың да. Өйткені сезінесіз, түсінесіз, иә. Осыны киеді ау деп алып келеміз. Сонымен алып келдіңіз, сразу сатылым күшті жүріп кетті ма ойдағыдай? Сатылым жақсы жүрді. Бірінші партиядан жақсы жүрді, иә. Өйткені таларды жақсы бәрі біле бастады. Жаңағы қазіргі трендтегі киімдер, сұраныстағы киімдер болғаннан кейін, күнделікті киім өтімді ғой, сұраныс болды. Қыздар да біле бастады, сарафанлы радио бір-біріне айтады, студенттер бір-бірін тартады, солай-солай біле бастады ғой. Бұл жерде енді үшінші лайфхагымыз қандай болып тұр? Біріншіден, киім сауда саттығымен айналысам деген болашақ кәсіпкерлерге, бәрібір күнделікті, осындай көп сұранысы бар, күнделікті киетін осындай бір киімнен ассортименттен бастап, біріншіден, екіншіден өздеріңіз сезініп тұрған сол өздеріңіздің сай возрастқа келетіндей, өзіңіз сезінетіндей осы заманауи қазір сіздің жасыңызда қалай киінеді, қандай киімді ұнатады, қандай тренд бар, иә, қандай деген сияқты соны біліп тұрып, сондай товардан негізі алып келіп, содан бастау керек, иә. Енді бұл жерде бастапқыда айтып кеттім ғой, өзім киінгім келді, өзім солай әдемі киініп жүргім келді, сол үшін ашам деп. Сол киімнің бәрін таңдағанда өзім киетіндей таңдадым да. Енді менің вкусыма келетін қыздар да болады ғой, солар киінеді дегендей ойда алып келдім. Может, содан да қиыншылық болмаған шығар. Сонда бірінші товарларыңыз жақсы өте бастады. Сонан соң уже ары қарай закупқа өзіңіз осылай барып, қашан бірінші жұмыскер алдыңыз өзіңізге? Қыз, енді өзіңіз істей бермей, бәрібір мынау жақсы жұмыс жүріп жатқан кезде жұмыскер аласыз ба? Екі айдан кейін жұмыс аласыз. Екі айдан кейін. Жұмыс алғанда өзімнің сіңлілерім, туыстарым, ағаларымның қыздары деген сияқты вопрос етіп алып, бірге жұмыс жасадық. Мен жоқ кезде сол тұрады, арасында күйеуім осында болса, ол тұрып береді жаңағы мен келгенше. Солай. Туған туысқанмен бастадыңыз жұмысты, туған туысқанмен жұмыс бастау, ана көп айтады ғой, ақша жүргенде жақындарыңмен, туған туысқаныңмен бірге жұмыс істемеген жөн. Өйткені бөтен адам болса, оған енді сөзіңді өте дұрыс аласың, кәдімгідей енді басшы ретінде тапсырма бере аласың, бәрібір туған туысқанмен қиын ғой енді. Бұл жерде ортада бірге туған қан жатыр деген сияқты, бұл жер қиын, иә. Соны қалай туған туысқаныңызбен? Ол кезде енді бізде ойымызда болмады ғой, дәл қазір енді біз туысқан аласың ба десе алмаймыз. Бізде қазір уже опыт бар да. Ол кезде келші көмектеші деп келген үрлеп ішеді дейді ғой, иә. Енді ол кездері сіңіліңе айта аласың, жаңа қайын сіңіліңе айта аласың, келіп тұрып берші деген сияқты, уақытша бір-екі ай деп. Уақытша істеп берген, рахмет ол кісілерге де, сол кезде жанымда болған, мен жоқ кезде. Ал енді қазір енді біздер туысқан дегенді алмаймыз, қадымгідей жұмыс вакансия ашып, бөтен жерден қыздарды жұмысқа аламыз. Енді туысқанда қалмады дейді, алатын жұмысқа. Сіздер сол 2013 жылы, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, ол кезде инстаграм жоқ, не жоқ, енді онлайн сату деген мүлдем жоқ. Енді ол кезде бәрі офлайн форматта. Енді осы сіз бір қалыптасып, офлайн форматпен қалыптасып келе жатқан кезде заман өзгере бастады. Онлайн форматта сату деген шыға бастады, жаңағы үйге доставка деген нәрселер шыға бастады. Осы момент айтып беріңізші, мынау бір этаптан бір этапқа көшу, соны сіздер қай моментте пайдаланып, ол сіздерге тиімді болды ма, жақсы болды ма, жаңағы сатуларыңызды көбейтті ма, қалай болды? Мен айта кетейін, біздер бұл онлайнға көшу қиын болған жоқ. Сол саудам жүріп келе жатты ғой, жақсы жүріп келе жатты, соныменен мен босандым. Босанғаннан кейін қызықтың бәрі басталады. Әйел азамат үшін, иә. Босанардың алдын 8-9 айында жолдасында апарам Түркияға. Мені осы-осы магазиннен ғана аласың затты, басқа жерге кірмейсің. Бәрін көрсетіп, пас сүйретін сұрып. Иә, көрсетіп, мені осы визиткісін алып ал, мені осыған кіресің, басқа жерге кірмейсің деп түсіндіремін.
Баламен шығамайсыз уже. Кішкентай бала, емшектей бала, енді босатыныз. Босанатын кезінде уже көрсетем оған, екі рет барамыз, көрсетем. Я дейді, соны менен босанылатқанда кетеді ғой, ол Түркияға затқа кетеді. Затқа кеткеннен кейін оның видеозвонокпен мен өзім ауырып жатқаннан кейін мен қарағым келген жоқ. Ол кезде бірақ видеозвонок бар еді, бірақ мен қарағым келген жоқ. Сол магазиндерге кір болды, соны алып шықшы деді, не бар сол жерде. Қиын іштеңіз жоқ сияқты болып тұр ғой. Жолдасым деген өтпейтін киімдерді алып келген ғой. Мен өтпейтін сонша ақшаны қолға ұстап алып Түркияға барып, енді вкусы жоқ қой ер адамның, енді әйел адамның өзі әрең жүргізетін сала ғой жалпы киім. Өте капризный, енді ол ер адамға не деп ренжиміз. Сол кезде мен сол қызығым болған жаңағы заттарын алып келіп, екі рет барып алып келіп, бүкіл киімдер өтпейтін киімдерді алып келіп, енді ол көзіне ілінгенін алып кете берген, таппай қалған магазиндерді жаңағыдай. Соныменен өтпейтін киімдердің бәрі қалып қойып, менде сауда деген өшіп, клиенттерінің бәрінен айырыламын. Иә, мен босанып жатқан кезімде сауда жоқ. Сонда бір екі-үш ай ғой, иә, араса. Сол екі-үш айдың өзінде. Иә, күзге мен сентябрьде босандым, уже күз, кішкене бізде күз бен қыс сауданың төмен болатын уақыты. Соныменен. Негізінде клиент получается өте капризный болып тұр ғой енді. Жалпы, иә, енді өзімізде адам ғой, енді жас қыздар. Ана екі-үш ай өзі қалаған товар болмағаннан кейін басқа жаққа өтіп кетеді, басқа жақтан алады. Клиенттің өзінің таңдауы ғой, ұнатқан затын алып кетеді. Мына киімдері жаман болып кетті бұл магазиннің деп деген сияқты. Солай алмай кетеді, клиенттерім бәрі жоқ болады. Сонымен мен үйде жатамын да, енді қызым өскенше өзім тәуір болғанша, маған не арман болады? Ол кезде Қытай енді кіріп жатқан, Алматыда менің жаңағы Алматыдан кіргізеді, Гуанчжоудағы барады екен де, именно Қытайдың үрімшесі емес, Гуанчжоудан менің іздеген киімдерім келеді екен. Пат бренд киімдер, жаңағы Пат Прада деген сияқты брендтердің футболкалары, ол хит бола бастайды. ВКонтакте желісінде ол кезде енді онлайн шығып жатқан Алматыдағы магазиндер, сол желіден көремін, неше түрлі киімдер әкеліп жатады. Бұл қайдан деп зерттесем, ол Қытайдан келеді екен. Соныменен Қытай, бірақ мына тұрған үрімші емес, Гуанчжоу, ішкі Қытай, үлкен Алпауыт қаласында. Сол менен жаңағы ол киімді, мен соған барғым келеді ғой. Мен енді қайтадан мынаны қолға алуым керек қой. Қайтадан жандандыру керек қой. Иә, бір жаңалық нәрсемен шығуым керек. Соныменен қызым үш ай болғанда мен Қытайға шығып кетемін. Қызбен бірге ма? Жоқ, қызымды қалдырамын. Қызымды қалдырамын, бір аптаға. Мамама қалдырамын. Ол кезде мамамдар Алматыда тұратын. Алматыдан ұшамыз ғой. Мамама бөбемді қалдырамын да, Қытайға шығып кетемін. Үйте ол Қытайдың да әңгімесі бөлек ол. Адам табу, емшектен шығарып жібересіз. Жоқ, шықпайды. Андай искусственный бірнеше күнге қалады. Спеспен жүре тұрады. Міне, әйел азаматтар қандай қиыншылықтан өтіп, соның барлығына төзіп, енді жұмыс үшін, кәсіп үшін, ол да отбасынан сұрау керек, бір жағынан өзінің де өмірлік әйтеуір арман іс жүзіне асыру керек. Арманмен басталған өмірлік табыс болып кетті ол қазір бізге. Енді ол баста ақша емес дедім ғой, бастаған себебім. Ал уже ол мен отбасылы болғаннан кейін уже ол менің өмірлік табысым болып кетті да, ары қарай. Сөйтіп Гуанчжоуға шықтыңыз. Гуанчжоудан адам табу деген тауып, адамдарды табу деген қиын болды. Барахолкаға барамын, қараймын адамдардың түрлеріне, кім апарады екен деп Қытайға. Ол жерде адам көп, алаяқтар көп, иә. Қытайға кім апарады екен деген сияқты бүйтіп түрлеріне қарап қоямын. Түрлері қатал болса, ана хозяйкаларына қарап қоямын ғой. Түрлері қатал болса сөйлемеймін жаңағы. Или біреулерінен сұраймын, апара ала ма хозяйкаңыз десем, жоқ, сұрап көрсеңізші дейді. Біреу жоқ дейді, енді неше түрлі. Жүремін ғой, бір апта барахолкаға барамын. Қытай тілінде сөйлейтін переводчик таптыңыз? Тапқан жоқ, мен мені алып баратын адам сол. Гуанчжоуға алып баратын адам іздедім. Мама айтады, мына тұрған үрімшіге барсайшы, автобустар жүріп жатыр Түркістаннан десем, жоқ, үрімшіде ондай зат жоқ, мен іздеген затым жоқ деп мен жаңағы Гуанчжоуға қатып қаламын ғой. Соныменен бір кісі жолықты, қазір әпкем өзімнің әсем деген
танысып, сол жерде сол кісі апаратын болып. Негізі адам қатты былай цель қойса, аула бейтіп ашып-ашып береді екен. Өзі көмектесетін адамдар бізді береді, иә, тұрс айтасыз. Сол парақолғыдан таптым сол кісіні апаратын. Иә, бір аптада шығамыз, деді, паспортың бар ма, деді, иә, бар. Болды, бастап визаға ақшаңды бер, билетке бер, деп соменен сол кісілер мені Қытайға апарған. Бір лайфхак айтып жөнейінші тағыда да, өте жақсы жаңа бір мықты нәрсе айттыңыз. Бұл дегеніміз, егер адам алдына қойған арманына берік болса, соны қатты қалап берілмесе, Алла Тағала өзі жаратушы жолын ашып, керекті адамдарды, керекті жағдайды өзі құрастырып береді, иә? Сондықтан да өз армандарыңызға берік болыңыздар, құрметті көрермендер. Айнып кетпеңіздер. Сол менің сол Қытайға барып, а, ол кезде ақша жоқ қой менде уже. Мен банкрот есебіндемін ғой уже. Сауда жоқ, таварда жатыр барлығын. Тазалаймыз, скидкімен сатамыз барлығын. Сонымен мамам айтады, мен саған қызым соңғы шанс берем. Атанаңыз молодец екен, сол кездері атанам ғой, енді поддержка берген. Мен енді қатты біліп тұр армандап атқан Қытайға барсам, менің саудам күшті болып кететін секілді. Мен қайтадан жанданып кететін секілді. Сезіп тұрсыз. Иә, сезіп тұрмын да, уже сұраныстағы заттар. Интуиция сезіп тұр, иә. Иә, сөйтсе. Мама, мен саған соңғы шанс беремін, қолыңа ақша беремін. Осы мен алсаң алып кеттің, алып кете алмасаң, бұдан кейін жаба сал, бүтегіңді қоя сал, деді. Соныменен берді, Қытайға кеттім, алып келдім, Аллаға шүкір сауда күшті болды. Содан кейін мен анамда берген емес, менде сұраған емеспін, содан бері жылжып кеткен сауда осы неге жеткен. Қандай күшті. Ол сауданың да негізі құлайтыны бар, кішкене. Дұрыс, бұл жерде енді қол жүргіш болса деп айтады ғой негізінде, бұл жерде қол жүргіш тема, мәселе кейбір адамдардың өзі сондай қол жүргіш болады дейді да, осы саудада, дәл осы салада бір қол жүргіш болады. Сіз, например, ана сатушыларды қазір жұмысшыларды алыватсыз ғой өзіңізге, со жағына қарайсыз ба, былай қол жүргіштер болады, қол жүрмейтіндер болады, шындық па ол? Қалай түсінесіз соны? Оны жасап жатқан жұмысына қарай, план қойылады, оны кіргізіп жатса, планды кіргізіп жатса, значит істей алады, кіргізбесе уже жұмыстан шығады, сондай да. Бір ай, екі ай көреміз, егер қолынан келмей жатса, енді басқа қыз іздеуге тура келеді. Или бұл жерде логика ма? Жаңа өзіңіз айтқандай, бәрібір енді сіз түсініп тұрсыз қой, анализ жасап, қандай таварлар өтеді, қандай таварлар брендте, ол деген мынандай қол жүргіште емес мәселе, логика, дұрыс таварды алып келу, дұрыс товар таңдай алу, соны білу деген сияқты алып келіп, мынау сатушы қыздарыңыз тұрған кезде бәрібір келбетінен бастап, жаңағыдай күлім өзінің жылы жүзді болу керек, келіп адамды жаңа өзіңізді айтып тұрсыз ғой, бүйтіп қорқып кішкене бір ашулы болса, шынымен сондай ғой адам баласы, енді өзіңе жарқын күліп, мынандай ашық мінезді болып келіп, сондай сыпайы сөйтіп сөйлеп әдемі болып тұрса, ол адаммен де одан да алғың келіп тұрады затты табады. Сол сияқты, сол жағын барлығына критерийлер мен кадрларыңызға отбор жасайсыз, өзіңіз көресіз. Негізі қол жүргіштік деген сіз айтпақшы, ол нәрсе де бар. Ол нәрсе де бар. Бірақ ол нәрсені мен анамнан ғана көрген. Мен мамам қай жерге отырса, адам толады. Қай жерде жүрсе, адам толады. Негізі сол сауданың адамы ба деп ойлаймын өзім анам. Ондай да бар. А бізде жаңағыдай ондай жоқтау. Қол жүргіш мысалы. Логика, да? Өзіміздің былай-былай анализ жасап, алып келеміз. Соның арқасында. Дұрыс. Жақсы, енді Қытайдан товар алып келіп, сөйтіп соны жақсы жүріп кетті деп атсыз. Ары қарай екінші бутикті ашу мәселесі, сөйтіп заман өзгеріп келе жатыр, онлайн форматқа көшіп жатыр, онлайн сатуға көшті жайлап-жайлап. Соны сіздер сол момент қашан көшіп, қалай істедіңіздер, дұрыс жүрді ма, және де ары қарай даму жолында екінші точканда ашып, оны оған қалай келдіңіздер? Иә, сол саудамыз жүріп келе жатқан уақыттан, сол жаңа Қытайдан кейін саудамыз жүріп келе жатыр, жақсы жүріп келе жатады. Соныменен біздің онлайнға жаймен жүргізе бастаймыз. Инстаграм ашылады 2016 жылы, біз инстаграм ашамыз. Жұрттан қалмайық, бізде жасайық деп кішкене көзімізді ашып.
Мы Инстаграм жайлап жүріп атамыз, но бірақ бізде Инстаграммен қыздарды Түркістанда үйрету қиындау болды. Жаңағыдай съемка жасайсың, киімдерді модельге бересің, модель табу қиындау әлде де бізде. Жаңа киімді көрсету керек халыққа. Сонымен жайлап жүргізіп келе жатамыз. Бірақ арасында содан көріп келетіндер болады бізге. Осы жер ма, осы адресте ма деп. Бұл онлайнның дамығаны бізде карантин уақытында болды ғой. Бізде карантин 2019 жылы басталды. И онлайнның көмегі қатты тиді бізге. Бізге именно осы карантин жақсы көмектесті. Ол кезде базарда жақ болды карантин уағында. Біздер ғана базардың сыртында жеке тұрған зданияларда болдық қой біздер. Сол үшін біз ашық, бізге ашуға рұқсат берді. 1000 квадратқа дейінгі бутиктер ашуға болады деген. Сол кезде ашып жасап қалдық, немесе доставка. Мүлдем жауып тастаған уақытында біз тек доставкамен. Өзім қыздардың бәрін жұмыстан босатамын да, өзім модельмін. Алып келген киімімді өзім киіп түсіремін. Қыздарымның мынандай киім келді, көйлек келді. Деп как раз ол кезде повседневка осылай көктемен жазға ауып жатқан уақыт еді. Үйге киетін көйлектер іздейді, штапель көйлектер іздейді, күн ысып жатыр, күнделікті киетін. Барлығы сол кезде уже сұраныс түсе бастайды онлайнға. Үйге әкеп тастаңызшы. Мен обедте жаңағы не болам? Азаннан обедке дейін бала шағамды былай не ұстап алып сабақтарын оқытам онлайн. Одан кейін обедте магазинге келемін да өзім модель боламын, әкелген киімімді киемін и кешке шығамын да доставка жасаймын. Значит, машинаға отырып аламын да жаңағы бүкіл Түркістан адресін біліп алдық қой, қазір былай-былай көшелердің бәрін өзім доставка жасаймын. Сонымен сол кезде онлайн жақсы дамыды. И сол Аллаға шүкір содан біз үлкейдік. Сол жерімізді үлкейттік карантиннен кейін. Сол бутигіміз үлкейді, үлкен, жа 250 квадратқа үлкейттік. Ал екінші дүкенді ашу осы іздедік. Ойын сауық орталықтар ашыла бастады. Ол кезде Ханшайым Плаза ашылды. Ол кезде енді Түркістанды осы облыстық болды, деңгейдегі қала деп сөйтіп белгілеп ашылып, инфраструктура құрыла бастады. Жаңа жақсы әдемі қала, прям күннен күнге жайнап, бізде осы 4 жыл бұрын келген кезде қандай еді, енді қазір деген мүлдем басқа күшті болып отыр. Енді сол кезде өзіңіз осы жаңа қаладан, жаңа жерден деп сөйтіп өзіңіз таңдап, осындай сауда-саттық орталығынан елдің барлығы баратын, түсінетін деген сияқты бұл жерде енді сұраныс бола бастады. Сұраныс бола бастады. Иә, қыздардың сұранысы бола бастады. Сөйтіп осы Туран Молдан аштыңыздар, Туран Молдан аштық, иә. Ханшайым Плаза ашылды, одан артынша Туран Мол ашылды. Сонымен ойланып келе, біз таңдауымыз Туран Молға түсті. Кішкене жаңа қала, жаңа қаланың ортасы деп. Сол жерден аштық екінші бутигімізді. Қанша квадрат? Ол жеріміз біздің 200 квадрат. 200 квадрат тоже аз емес. Енді бұл жерде бутик емес, мынау шоурум деген мәселе кішкене тоқтала кетейік. Өйткені заманауи, осы жас кәсіпкер ретінде, жас кәсіпкерлік қазір кәсіпкерлік кодекске сәйкес 16 жастан, 18 емес қазір, 16 жастан кәсіппен айналысуға болады. 16 жастан жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп жұмысты бастауға болады. Мен оны білем нақты, өйткені өзім кәсіпкерлік палатаны басқарып жүрген кезде бізге сондай бірнеше, бір ол 20 шақты жас балдар 16-ға толып, сөйтіп солар сол кодекске сәйкес келіп, сөйтіп біз соларды кішкене алғашқы кезде налоговымен кішкене ырду-дырду болып, олар түсінбей, қалай ол кәмелет жасқа толмай біз жеке куәлік, жаңағы жеке бизнес ретінде, кәсіпкер ретінде тіркейміз деп. Жоқ, кәдімгі ИП ретінде тіркеліп, біз сол кезде дәлелдеп, осындай кәсіпкерлік кодексте жазылған, сондықтан ашылуға болады деп, сөйтіп соның ішінде менің де өзімнің туған ұлым бар. Сөйтіп 16 жастан бастап, сонда ИП ашып, жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, сөйтіп жұмыс істеуге болады. Және жас кәсіпкердің қатарына негізінде бұрында 25 жасқа дейін етін, одан 30, қазір 35 жасқа дейін көтерілді. Ол дегеніміз енді бір жағынан жастарымыз ерте есейіп жатыр. Ал өзіміз жаңағыдай осы өздеріңіз
35 жасқа дейін көтерілген себебі, өйткені бәрібір қазір қартаю дегенде кішкене кештеу болып жатыр ғой. Иә, сондықтан да соған сәйкес. Енді сіздер жас кәсіпкерсіз, қазір 32-десіз, сөйтіп нау шоурум деген біз өзіміздің көрермендерімізге түсіндіріп кетуіміз керек, біз оның айырмашылығы. Магазин, бутик дегеннен айырмашылығы неде? Шоурум деген еді, заманауи ат қой. Ол заманауи, осы кәсіп бизнестердің қатарына кіреді шетелде. Енді әрине бізден ертерек оның барлығы дамып кеткен, сол сояқтан келіп атқан кәсіптің осындай бір қойып атқан аттары заманға сәйкес. Соны шоурум деген нені білдіреді? Шоурум енді магазин секілді атау, модный показ, кірген адам квадратурасы біріншіден үлкендігі, үлкейген сайын солай қойған өзіме ыңғайлық болды кішкене. Жазылғанда да, естілгенде де әдемі естілді. И қыз келіншектер кіріп, сол шоурумға кіріп, өзін полный лук киім құрап киіп шыға алады. Бастан аяққа дейін. Образ. Иә, бастан аяққа дейін. Мына бастан аяққа дейін, мына аксессуар, бижутерия, кофта, шалбар или юбка, туфли, сумка. Бүкіл қызға керектінің бәрін бар. Ол жерде құрметті көрермендер, ана бұрында бәрібір бутик, магазин дегендер, киім сататын жерлер, мәселен, бір ғана товардың жаңағы 2-3 түрін ассортиментін алып, мәселен, тек қана шалбар, не болмаса, тек қана кофта деген сияқты. Шоурумның жақсы жағы бұл комплекс. Комплекс дегенде бір жерге кіресіз де, сол жерде дәл осы өздеріңіздің образдарыңызға сәйкес, басынан аяғына дейін сол жерден, бір жерден, бір шоурумның ішінен киініп шыға аласыздар, иә? Басқа жер араламайды. Басқа жер араламайды, шаршамайсыздар, кіресіздер, ол жерде жүретін жер бар, шай ішетін жер бар, бірдеңе оқитын, көретін жер бар, демалып сол жерде күні бойы жүрсеңіздер де болады. Енді ол жерде жаңағыдай кәсіби мамандар, әр саланың негізінде өзінің кәсіби мамандары бар ғой. Бұл кісілер енді кәсіби маман болып тұр ғой, осы сауда саттықтың, осы киім жағынан, иә, киінудің соңғы трендтері біріншіден. Екіншіден, сіздер киім алған кезде де бәрібір кішкене ана цветовой гамма дейді ғой, кішкене сәйкестендіріп, үйлестендіріп, сол жерде егер өздеріңіз білмей тұрған жағдайда сол жердің продавец консультанттары өздері ұсынып айтады, мынаған мынандай жарасымды болады, мынаған мынау үйлесімді болады деген сияқты, сөйтіп әдемілеп сол жерден красавица болып сол жерден шығасыздар, иә. Енді осындай комплекс осылыққа келу жалпы қиын болды ма? Қиын болған жоқ. Ол бәрі әсте-әсте сұранысқа қарай, халықтың, қыздардың сұранысына қарай. Мынандай алып кеп беріңізші, мынандай нәрсе шығып жатыр қазір, осы болса күшті болар еді сізде деген секілді. Жай-жаймен сумканы қоса бастадық, бижутерияны қоса бастадық. Уже барлығы енді сұранысқа қарай, қазір қыздар не сұрайды, өздеріңіздің тұтынушыларыңыздың сол сұранысымен кері байланыста болып тұрасыздар, иә? Ол деген кері байланыс осы онлайн форматта жүре ма? Онлайн жүреді, офлайн келіп те айтады, көрсетеді бізге. Жаңа инстаграм ғой қазір дамып отқан, өздері көрсетеді жастардың арасында. Инстаграмнан қарайды, қалай киіну керектігін, барлығын. Көзін ашып жатқан негіз осы интернет желісі ғой барлығы. Қазір енді бағана сол интернет желісі деп айттық, жалпы интернет желісі сіздерге плюс жағынан болды, иә? Көмектесті, жаңағы өздеріңіздің саудаларыңыздың көлемін көбейтті, иә? Заттарыңыз көбірек сатыла бастады. Бірақ осы интернет желі көп дамыған сайын, осы қазір қарқынды дамып келе жатыр ғой, осы қарқынды дамыған сайын көп осындай жаңағы аналитиктер енді оғым шығарып жатыр да, болашақта жалпы бұндай офлайн магазиндердің, сатылу жерлердің мүлдем қажеті жоқ болады. Оның барлығын қазір осындай инстаграм арқылы размерін, түрін, бәрін келтіресің де, сол жерден доставкамен ала саласыз болды деп. Сіз сонымен келісесіз ба? Болашақта сізге қазір жалпы конкуренция ретінде осы онлайн формат, онлайн магазиндер конкуренция болып жатыр ма? Және олар болашақта мүлдем действительно мынандай офлайн формат жойылып кету мүмкін ба? Өзіңіз осы салада жүргеннен кейін қалай ойлайсыз?
дәл өзімнің жағдайымда келіспеймін. Түркістан қаласында болғандықтан өзімнің кәсібім. Енді басқа қаланы айта алмаймын. Алматы, Астана мүмкін жойылып кетуі мүмкін офлайн. А біздің Түркістанның кішкене қыз-келіншектері өздері киіп көрмесе, оны келіп көзімен менталитет ананы көру керек, үйренген жоқ. Оған мысалы сұрайды, көру керек, бәрібір ол келіп барып киіп көремін деп айтады. Бізде мысалы келеді ғой, мынау қанша, қандай размер, оны сал жеріңіз деп айтпайды. Түсінікті. Барамын ертең демалысқа шығам ертең деп келіп киіп көріп. Бізде жалпы дәл қазір офлайн сауда жақсы жүріп жатыр. Дәл қазір Түркістанда өшпейді. Бәрібір общий продажаларды 100% алған кезде соның қанша пайызы офлайн, қанша пайызы онлайн? Бізде қазір 80% офлайн. Офлайн, иә? Жақсы, жақсы. Аха. Қазір мына екі точка аштым дедіңіз ғой, енді біреусі жаңа қалада, біреусі ескі қалада, енді примерно бәрібір сөйтіп қазір елдер енді бөліп атады ғой, бәрібір уже түсініп тұрдық. Мына жер енді жаңа инфраструктура, жаңа құрылым, жаңа ғимараттар деген сияқты, енді жаңа қала и оның алдындағы қала. Сол екі сізде екі жақта. Мына жақта біреу, мына жақта біреу. Енді сатылым жағынан қазір 100% алатын болсақ, осы ескі қала ма, жаңа қала ма, қай жерде жақсы жүріп жатыр сатылымдар? Ескі қала. Ескі қала. Сол үйренген бір базар, базардың айналасы, сол бір жер, бір көше, ең дәл қазір жүріп тұрған. Жерде жақында аштыңыз ғой, иә? Тұран болды. 2 жыл болып қалды. А, 2 жыл, соның өзінде де. Бәрібір ескі қалада көбірек жүреді, иә? Ескі қалада халық көп. Сосын көпшілігінің баратын жері сол жер, бір жер болғаннан кейін бәрі сол жерге соғып кеткісі келеді. Жаңа қалаға келуге ерінеді көбісі. Бұл жаңа қалаға келетіндер тек осы соның айналасындағылар ғана келеді. И бір мендегі айырмашылық, екі жақтың коллекциясын екі түрлі қып жасап қойғанбыз. Өзінің, мысалы бізде жаңа қалада, бізде клиенттерде екі түрлі сұранысы. Бірдей зат болмайды, тек базовый, бір однотонный футболкалар бірдей болатын шығар, а бірақ коллекция екі түрлі. Базарға өзінің сұранысындағы, өзіміздің жаңағы Тәуке ханымдағы көшеде сұранысқа сай киімдерді апарып қоямыз. Сегмент кішкене басқаша дейсіз ғой, қалтасы басқаша, иә, кішкене ана жерде жеңілдірек киім бар, ақшасы бір, түрлері басқа киімдерді апарамыз. Форматы басқаша. Мысалы жаңа қалада басқа жақтан келгендер көп қой. Олар қысқа кие береді, ашық кие береді. Ол жақта больше көп өтеді. Ашық киімдер, қысқа киімдер өтеді. А біздің мына ескі қаламыздағы ол жерде ондайға сұраныс жоқ. Көбінде ұзын көйлектер, жабық көйлектер. Біздің көрермендерге түсіндіріп кетейік, негізінде мына жаңа қала, ескі қала деп, бұл қазір іште былай өзі бөлініп кеткен сондай ұғым бар да, бөлінгенде енді сөйтіп атай береді да, мына жаңа қала, ескі қала деп. Осы облыс құрылғаннан бері бүкіл мына жаңадан инфрақұрылым құрылып жатқанның барлығы кішкене мына жаққа өсті ғой қала. Сондықтан да бұл жерде енді заманауи многоэтаждық үйлер көп, одан жаңа осындай сауда саттық орталықтары көп, ресторан жаңағыдай, бүкіл осы әкімшілік, облыс әкімшілігі жаңадан соғылған, соның айналасына осындай қазір жаңадан көп жаңағы точкалар ашылып, қызмет көрсету жерлері бар, демалу жерлері бар деген сияқты, кесеруендіп жүретін жаңағы парктер бар, енді солардың барлығы қазір енді жаңа қала болып аталып кеткен. Енді бұл жерде жалпы жаңа өзіңіз айтып атқан шет жақтан келіп атқан осы соңғы жылдары, әсіресе де осы 3-4 жыл соңғы жылдары негізі Қазақстанның басқа қалаларынан, Алматыдан, Астанадан, солтүстік Қазақстаннан, батыс Қазақстаннан, осы Тараз, Қызылорда, Шымкент деген сияқты шеттен келіп атқан, негізінде қазір жұмыс бабымен осы жерге ауысып, осы жерде қызмет етіп, жұмыс істеп атқан халық көп. Шыны керек, осы қала, Түркістан қаласы өскелі халық көп, иә. Бұл жерде енді кішкене әрине шеттен келген, әсіресе мына ірі мегаполистен, Алматы, Астанадан, иә, келіп атқан, Шымкенттен келіп атқан қалалардан бәрібір кішкене менталитеті басқаша, иә. Бұл жерде жаңағы киіну манерасы дейді ғой, енді киіну әдісі кішкене қысқаша, шалбар киіп кәдімгідей ашық, кішкене бүйтіп ашық киініп жүргенді
ну, норма көреді де, енді ол норма ғой, сөйтіп, олар үшін, сөйтіп, біз, ну, бізде енді өзіміз келіп отырмыз ғой, жалпы осы жерге Түркістанға енді норма. Сондықтан да сіздер жаңағы киіну форматы, киімнің жалпы форматы кішкене бөлік болып отыр, yeah. екі точкада екі бөлік формат yeah. болып тұр. Қызық, қызық, аға, оны көрдіңіздер ма, бұл енді кәсіпке қазір біз кәдімгідей сүңгіп кетіп, осындай-осындай нәрселерді шығарып, қазір түсіндіріп айтып атырық, қой, өйткені ол шет көзге бәрі оңай сияқты көрінеді, ол шын мәнінде оның барлығы сіз қазір екінші точка ашып, сол точкаға деген бәрбір басқаша жұмыс жүргізу, жасалу деген уже yeah. даже бір бизнестің ішінде, бір кәсіптің ішінде қаншалықты өздерінің әртүрлі нюанстары бар, иә? Мхм. Енді жақсы жағын айтып, осындай жүріп, саудамыз жүріп кетті, өстіп, оңай болды енді кішкене бір сол отбасылық жағдайларға әйел азамат болғаннан кейін чисто енді гендерлік жағынан болып тұр ғой, бұл бәрібір бала туу керек, күйеуге тию керек деген сияқты енді бұл әр әйел азаматтың өзінің міндеті, өзінің жаңағы өмірлік миссиясы ғой, енді келгеннен кейін бала алып келу керек дүниеге деген сияқты. Соған қарамастан басқа кәсіби жағынан, мәселен, кадр дайындау жағынан, не болмаса поставка жағынан, не болмаса сату жағынан, клиенттермен, не болмаса конкуренция жағынан бір қандай да бір қиыншылықтар бар ма осы бизнесте жүргізу барысында? Міне 10 жыл болды жүргізіп келе жатсыз. Иә, бар қиыншылықтар. Конкуренция жағынан бар. Енді әркім өзінің жолымен жасайды ғой. Мысалы, мен өзімше бір ерекше киім әкеліп атырмын, мен басқаша қып әкеліп өтіп атыр сондықтан деп айтамын. А біреу бағасын түсіріп тастап алып келеді. Мысалы, сол киімді алып келеді де бағасын түсіріп тастап тарталады адамды. Клиенттерді тарту жолдары өте көп. Неше түрлі жолдармен тартуға болады. Әркім өзінің, сіз анау товарды дәл сіздікі сияқты товарды өтсін деп төмен қылып сатқан кезде сіздер не істейсіздер, қандай іс-әрекет жасайсыздар? Енді бір 100% киімнің 10% ғана қайталанатын шығар бізде. Мен барынша қашып жаңағы басқа магазиндерден алам. Ерекше болып. Иә. Осы бізге келмейді ау, мына біздің Түркістанда жоқ ау деген сияқты қып таңдап, чтоб қайталанбасын деген ниетте Түркияға барсам да, Қытайға барсам да басқаша етіп әкелуге тырысамын. Болмайды ау деген ой мен Түркістанда. Ай, егер ол бірдей болып қалатын жағдай болса, әрине баға түсіріп тастайды, конкуренция деген. Баға түскеннен кейін ана жерде арзан ғой деген сияқты клиентіңнен де айырыласың. Сол үшін егер де түсіп тұрған жағдайда бірдей кейін бізде бағаны түсіруге тура келеді. Бағаны түсіреміз. Көп мынандай бір жылдар бойы, 10 жыл болды ғой енді кәсібіңізге, осы 10 жылдан бері сізбен бірге болып келе жатқан бір 3-4 па білмеймін ғой енді қан сондай тұрақты клиенттеріңіз бар ма? Атын да танисыз, білесіз, осы прям дос болып кеткен сияқты да енді тұтыну көп жылдар бойы осы тек қана сізден осындай товар алып өстіп бар жылдар бойы. Клиенттер көп. Аха, ондайлар көп, иә? Көп, иә. Аха. Түсінікті. Ал бір қызық жағдайлар болды ма? Мындай бір осы кәсіп барысында бір күлкілі бірдеңе бір жаңағы әр бизнестің енді өзінің бір нелері болады ғой, бір кейбір кезде бір курьезный ситуация дейді ғой, бірдеңе вот андай қызық еске алып бүйтіп күліп отыратын. Еске түспей қалады осындай кезде. Ондайлар болады ғой әрине, көп қой ондайлар, бірақ есіме түспей отыр сол қызықты оқиғалар. Есіңізге түспей отыр ма қызықты оқиғалар? Енді жоспар. Адам болғаннан кейін, адам баласы тірі болғаннан кейін, ары қарай өмір сүрем дегеннен кейін, адам баласында әрқашанда арман болады, жоспар болады, иә? Сол арманға, жоспарға бүгінгі таңда енді екінші бутигіңізді, жаңа шоурумыңызды аштыңыз, жаңа қаладан жүргізіп жатсыз, ары қарай жоспарларыңыз қандай? Осы бағытта ары қарай өсем, өнем, не болмаса осы бағытқа сәйкес жаңағы құсайтын бизнес, кәсіп деген сияқты енді көбісі сөйтіп жан-жаққа бүйтіп ашылып кетіп атыр ғой, сол сияқты өзіңізде қандай арман бар, болашақта қандай жоспар бар? Жоспарлар өте көп, Алла қаласа. Келесі жылдан бастап кірсеміз, үлкейту тағы да.
Шама келсе 1000 квадратқа дейін үлкейту. Осы недегі нама басқа точкадан. Тағы басқа точка. Шымкент қаласы жоспарда негізі биыл кіріскен едік. Биыл болмады, келесі жылы қалдырдық. Белгілі себептерге байланысты. Сонымен Шымкент негізі планда Шымкенттен осы жолы жоспарымыз біздің. Шымкент қаласынан өте сұраныс көп бізде. Доставка онлайн жібереміз. Содан көріп отырасыздар, что клиенттеріңіз бар. Шымкентте бар ма деп сұрап жатады. Сол үшін біз іздедік биыл. Таппадық, сонымен келесі жылға қалдырдық. А жаңа Түркістаннан 1000 квадратқа дейін деген, енді 1000 квадрат деген өте үлкен ғой. Ол үшін, ол қандай жоспар, мынау сондай 1000 квадратқа дейін сұраныс бар ма сонда? Әрине. 1000 үлкейген сайын адамың да көп болады. Сұраныс та көп болады, алушылар да көп болады. И бір жерден алып кетсе дейсің барлығын. Мысалы, біздің қазір тұрып жатқан 250-міз киім сыймайды. Соның өзі, я кішкене кеңді, кеңдеу жерге шықсақ деген ой ғой бізде. А сіздерде негізінде әр кәсіпте әйтеуір бір отход дейді ғой, бір сондай өзі сезон болмай қалған, бір сондай вообще мынандай сатылмай қалған товарлар болады. Алып келген киім 100% өтіп кету деген мүмкін емес. Ол енді скоропортящийся емес қой дегенім ғой, жаңағы тұра беріп, тұра беріп, әйтеуір күндердің бірінде сатылып кетеді. 50% жасайсыздар, 70% жасап жатады кейбірлер. Сонда бәрібір ақырында ол өте ма? Өтеді. Или мүлдем тастап тастаған заттар да бар ма мусорға? Бізде өтеді. 50% жеңілдікпен жасаймыз. Барынша жеңілдіктер түсіріп-түсіріп береміз. Өтеді. Қалған киімдер болса, бізде уже жаңа сезон ашуға тура келеді, бізде уже киім сыймайды. Ол кезде біз шығарып, өзімнің жаңағы не бар, колледжге мен как спонсор ретінде ол киімдерді беріп тұрамын. Соны сұрайын деп едім. Көмек бар. Көмек бар бізде. Осындай көмектесу. Бізге егер сұраныс түсіп тұрады курткаға, етікке, аяқ киімге түсіп тұрады сұраныс, сол кезде біз оларға жеткізіп беріп тұрамыз. Қандай жақсы. Иә, өте жақсы, сауапты. Студент қыздарға, колледждегі. Сауапты, жақсы. Ондай детдом нелерге жаңағы осындай. Мен енді сол колледждің как спонсор ретінде мені тіркеп қойған. Уже соны постоянно. Сол жаққа ғана беріп отырамын. Қанша жыл болды ойқа беріп отырғаныңызға? 3-4 жыл болып қалды. Өте жақсы, иә, сауабы болсын, жақсы. Енді келесі сұрақ неге байланысты? Сіздің қоғамдық өміріңізге байланысты. Бұл жерде енді бір уақыт келе кәсіпкерлердің іріленіп, кәсіп бір жолға тұрған кезде кішкене сол кәсіпке сенімді болып, жаңағыдай бір енді деньги лишние ми не бывают дейді ғой, бірақ сонда да әйтеуір бір шүкіршілік етіп, бір қанағат етіп, иә, сол жолмен келе жатқан кезде жаңа өзіңіз айтқандай көмектесіп, сондай жолға түсіп енді сана сезімі бар кәсіпкер, ол кәсіпкер егер бір қандай да бір жетістікке жеткен жағдай болса, бәрібір оның сана сезімі бар, оның адамгершілігі бар, оның осы өмірде деген әйтеуір жаратушыға деген бір сенім, одан бір қорқыныш, бәрібір басқа адамдарға, қоғамдағы, айналадағы адамдарға көмектесу. Одан енді кәсіпкер деген жұмыс беруші ғой негізінде, иә, жұмыс беруші болғаннан кейін ол деген жауапкершілігі мол адамдар деген сөз да, енді бәрібір олар жалпы жауапкершілігі бойында бар деген адамдар, өздерінің кәсібін өздері дөңгелетіп жүрген адамдар, азаматтар. Сондықтан да міне жасы келе қазір 30-дан астыңыз, әрине айналаңызға қарап, сізге де басқа жұрт халық қарап, осы қоғамдық өмірге белсенді араласу. Мен білетінім, сіз осы Атамекен кәсіпкерлік палатасымен тығыз жақсы жұмыс істейсіз. Ол енді өзі қоғамдық ұйым, осы мемлекеттің, үкіметтің шешімімен ашылған осыдан 11 жыл бұрын. Осы Атамекен кәсіпкерлер палатасында жалпы көп деген солар арқылы
осы шағын және орта бизнеске, ірі бизнеске деген сияқты көмектесу құралдары, көмектесу неше түрлі бағдарламалар мемлекеттің тарапынан жүріп атады. Сіз осы мемлекеттік бағдарламаларға бір сүйеніп, өзіңіз бір көмек алып, не болмаса таныстарыңызға соны айтып деген сияқты көмек алған жағдайлар болды ма? Болмады. Болмады, өйткені сіз оны былай қажет етпедіңіз. Қажет етпедіңіз, иә. Өзімнің жаңағы бастапқыдағы. Аха. Сонымен жұмыс жасап кеттік. Кәсіпкерлер палатасы енді жалпы осы кәсіпкерлерді жинап, айына бір рет болса минимум осындай бір жиналыстар өткізіп тұрады, неше түрлі мәселелерге байланысты. Сондайлар басталды ғой енді, иә. Енді біз енді бұл құрам енді ашылды, жас кәсіпкерлер. Сіз осы жас кәсіпкерлер клубына енді. Иә, енді қосылдық, бізде жұмыстар енді басталып жатыр. А оның алдында сіз мына гендерлік жағынан енді әйел азамат болғаннан кейін жалпы президентте осы гендерлік саясатты қолдау керек, әйел азаматтардың пайызы басшылардың қатарынан минимум 30% болу керек, кәсіпкерлердің ішінде бүгінгі таңда бізде әйел азаматтардың саны 49-50% құрап отыр, иә, әйел азаматтар кәсіппен айналысып жатқан. Соның барлығына, мәселен, өзіңіз мынау АДЖ дейді, ассоциация деловых женщин, іскер әйелдер ассоциациясы, одан іскер әйелдер кеңесі бар, солардың құрамында барсыз ба? Иә, іскер әйелдер қауымдастығының құрамында жас қанаттар басшысымын дәл қазір. Бізде жас қанаттар, өзіңіз айтқандай, 18 жас пен 35 жас аралығындағы кәсіпкер қыз келіншектердің басшысы ретінде тағайындалдық. Уже 2 жыл болып қалды мен сол жерде жүргеніме, қоғамдық жұмысқа араласып. Оны өзіңіздің жүрегіңіз қалап, сөйтіп соған қалай келдіңіз? Әрине. Осы Атамекен палатасына қалай келдіңіз? Сол гендерлік саясат бойынша жұмыс жасау, қоғамдық жұмысқа қалай келдіңіз? Енді бір сауданың ортасында жүре бермейміз ғой. 10 жылдан асты. Ол сауданың айналасында жүре берсең, жүре бересің. Кішкене дамыйық, кішкене жан-жағымызға шығайық деген өзімде қызығушылық болды. Қосымша тағы да көрсетейік деп па? Иә, қосымша тағы да қоғамдық жұмысқа араласу деген өзімде ниетімде болды. Орта тапқым келді өзіме, жақсы орта, көмегім тиетін болса деп келдім осы жолға. Ең басты, ключевой, дұрыс сөз айттыңыз қазір, тағы да бір лайфхак, иә, көмегім тиетін. Иә. Енді дәл сондай жақсы мезгілге өзіңіз өсе келе, өсе келе, қазір тек қана өзіме ғана емес, басқа елге, жұртқа, халыққа, өзімнің еліме, жеріме деген сияқты бір кішкентай болса да көмегім тию керек деген сондай оймен келдіңіз, иә? Біреуден бірдеңе алайын, біреуден бірдеңе тағы да пайдамды табайын емес, өзімнің көмегімді тигізейін деген. Өте жақсы. Енді осы клубтың төңірегінде жұмыстар енді басталып жатыр деп атсыздар. Ол клубтың жалпы қазір мақсаты, құрылған мақсаты неде? Дәл қазіргі жас кәсіпкерлердің не қиындықтар болып жатыр кәсіптерінде, соны шешілу мақсатында, қандай кедергілер бар, сондай көп қой қазір кедергілер, жан жақтан түсетін. Кеше бір кездесуімізде айтып жатыр, энергия, светті төмендетсе деген сияқты, және тағы тоже бір қолға алынған осының арқасында не налог, бізде розничный налог Түркістанда болмады ғой, 2%-ға түсіру, соның лимитін жоғары 2 миллиардқа дейін көтеріп түсіру деген сияқты. Солар қолға алынды, ол шешілді. Сол мәселелердің барлығын бірігіп, бірге жас кәсіпкерлердің сұранысы бойынша жұмыс атқарылады сол жерде. Өте жақсы, өте жақсы. Жаңа бағана өзіңіз әйелдер қауымдастығының осы жас қанатын 2 жыл болды ғой басқарып атқаныңызға. Сол басқару жұмыста қандай жұмыстар атқарылды, не істелді? Біздер енді жас қанаттың қыздарына жауаптымын ғой, мен өзім жас қанаттың қыздарымен бірігіп қайырымдылық істер жасау бірінші бізде. Көбінде қайырымдылық, көмектесу, көбісіне жаңағы үйлеріне азық түлікпен қамту, қыздардың мерекесіне сый-сияпат жасау көпшілік қыздарға. Және де тренингтер өткізу жеке кәсіп туралы, өзіміздің өмірімізді айту жайлы, оларға нұсқау беру. Сіз өзіңіз жеке басыңыз тренинг өткіздіңіз ба?
Мен ондай тәжірибе бар ма? Иә, өзімнің жас қанаттар қыздарыма ондай жиналып айтқан кездерім бар, иә. Болашақта негізінде сізден жақсы тренер шығатын сияқты. Мен қазір өзімнің сол жас қанатта бір екі қызым бар өзім. Ментор деген. Ментор қыздар. Иә. Сол екі қыз мен солай жұмыс жасап жатырмыз, былай жаса, былай олар менен сұрайды, қалай жасауға болады. Енді ол кісілерді сауда саласында жүрген адамдар, жас қыздар, жақындашқан, бір жыл болған, екі жыл болған, соларға мен өзімнің жаңағы лайфхактарымды айтамыз. Біздің көрермендерге ментор туралы кішкене ашып айтып кетейікші, көбісі өйткені түсіне бермейді. Ментор деген не ол, қазір енді соңғы заманауи сөздер ғой енді осы, өзіміз қолданып атқан. Сол туралы кішкене ашып айтып кетсеңіз, осы ментор деген, менти деген, кім, не үшін, қалай болады, қандай көмек деген сияқты. Ұстаз ғой енді қазақша келгенде, ментор ұстазы. Қазақша айтқанда ментор ол ұстазы, менти дегеніміз ол шәкірті. Шәкірті. Сіз өзіңіз ментарсыз, жалпы сіз ұстазсыз. Өзіңіздің екі шәкіртіңіз, екі ментиіңіз бар. Өзіңіздің дәл осы сауда-саттық, киім сауда-саттыққа қатысты шәкірттеріңіз ба? Ақылдарымды білетінімді айтып отырмын. Кәсіпкерлікке жалпы қалай осы жолда енді бүгінгі таңда 10 жылда өзіңіз аяққа нық тұрып, Аллаға шүкір жұмыс істеп атқаннан кейін, енді сіздің өзіңіздің шәкірттеріңіз бар. Олар да осы жолда осы киім сауда-саттығын, адамның әдемі киініп жүргенін қалайтын жүрегімен, сондай жас кәсіпкерлеріңіз, шәкірттеріңіз артыңыздан еріп келе жатыр. Оларды сіз тек қана теория жүзінде емес, жалпы практика жүзінде де көрсетесіз, түсіндіріп, айтып, басқа қалаларға, Қазақстан, басқа шетелге осындай сауда-саттық жақсы жетістікке жеткен кәсіпкерлермен былай араласып, барып, келу ондай болған жоқ па? Енді осы мен ассоциация АДЖ-да жүргенімде басқа қалаларға барып, жан-жақты танысып, барып кеп жатырмыз, бірақ шетелге әлі шыққан жоқпын. Но ойда, планда бар. Бізде өзі ассоциация деловых женщин барады, жылына бір рет саммитке барып тұрады. Осы биыл Испанияға барып келді. Құдай қаласа, бір-екі жылда бізде барамыз деген ойда бар. Жақсы. Мынау қоғамдық жұмыс дегенде негізі өте маңызды жұмыс. Жаңа ассоциация, қауымдастық деп атсыз, іскер әйелдер қауымдастығы бар. Соның төңірегінде біздің енді көрермендерге міндетті түрде бір екі-үш жақсы жаңағы жұмыстың мақсаты не үшін деген сияқты, бұл қауымдастықтың жалпы қандай пайдасы бар, не үшін құрылып, не үшін жұмыс жасалып жатыр дегенді түсіндіріп кеткеніміз жөн көріп отырмын. Өйткені көбісі біле бермейді. Жалпы облыста, республика деңгейінде осындай үлкен іскер әйелдер қауымдастығы құрылған болатын. Осыдан 30 жыл бұрын Раушан Белгебаевна дейтін кісі, ол кісі Астанада сол қауымдастықты құрып, әр Қазақстанның өңірінде сол қауымдастықтың филиалдары бар. Енді осы Түркістан облысында да осы бір 30 жылға тамамдап қалды, сондай қауымдастық бар. Оның басында әрине өзімізден үлкен әпкелеріміз, жаңағы апа әпкелеріміз бастап кеткен. Одан жыл сайын олар қауымдастық өзінің қатарына осындай жас кәсіпкерлерді, іскер әйелдерді басшылықта отырған мемлекеттік органдарда бір неше түрлі мекемелерді басқаратын сондай бүкіл әйел қыз келіншектердің барлығын өзінің қатарына қосуға тырысады. Өйткені олар тек қана өзінің жұмысымен, кәсібімен ғана емес, бір уақыт келген кезде осы қоғамға деген өзінің үлесін қоссын, өзінің пайдасын тигізсін деген сондай мақсатпен осы қауымдастықтар жалпы гендерлік саясаттың төңірегінде құрылып, сөйтіп жұмыс атқарып жатады. Осы қауымдастықтың төңірегінде Динара ханым да міне 2-3 жылдай болып қосылып, сөйтіп сол жерде өзінің жұмысын атқарып жатыр екен. Сол туралы кішкене өзіңіз бастапқы келген кезде қандай оймен келіп, осы жұмыстың барысында енді 2-3 жыл болды, өзіңіз басшы болыпсыз жаңағы бір қанатына, иә, жас қанатқа. Соны бұл қауымдастықтың жалпы керегі бар ма, оның жұмысының керегі бар ма, қандай пайдасы бар деген сияқты, сол туралы айтып кетсеңіз. Иә, әрине бастапқы кезде мен бұны түсінген жоқпын. Мен қайырымдылықпен айналысамын деп кірген жалпы. Енді бұл жерде бұл қауымдастықтың мақсаты бұл жерде
әйел жас кәсіпкерлер, жас емес кәсіпкер әйелдерді дамыту мақсатында бұл жерде кіргеннен кейін оны түсіне бастадық. Ол жерде қайырымдылықпен қоса бізді де дамытады екен. Неше түрлі тренингтер болып тұрады, мастер-класстар болып тұрады. Негізі өте пайдасы көп бізге. Түркістан қаласына келіп жатқан неше түрлі психологтар, жақында Анна психолог келіп кетті бізге. Сондай тегін мастер-класстар, тегін тренингтер, өзіңді мына саудада кәсіптен бөлек өзіңізді жеке дамытқыңыз келсе, өзіңізге жаңа орта тауып, қоғамға белсенді араласқыңыз келсе, осы орта жақсы деп ойлаймын мен өзім қосымша. Дамисың кішкене. Өзіңіздің ақылыңыз қыз-келіншектерге, егер кәсіппен айналысып жатқан, ол жерде ешқандай тыйым салынбайды. Барлық қалауымен келіп, өздері кіріп, сол ассоциацияға өз еркімен кірем дегендер, олар кіреді. Сөйтіп кіріп, кәдімгі қоғамдық жұмысты белсенді араласып, бәрібір мына бір-бірімен араласу дегенде өте маңызды ғой. Негізінде адам баласы адам баласымен деп бекер айтпаған ғой, адам адаммен деп. Бұл жерде енді адам баласы кімнен үйрене алады? Кімнен тәжірибе алады, кімнен үлгі алады, тек қана адамнан. Ол енді біз бәрібір бір-бірімен араласқан кезде осындай қауымдастықтардың арқасында, осындай атамекен палатасы, кәсіпкерлердің барлығы, ер азамат болсын, әйел азамат болсын, бәрін жинап, сол жерде ол бір бас жақсы, екі үш бас одан да жақсы, иә, соответственно, бұл жерде барлығы жиналып, бір ой тастап, сол ойды жаңағыдай арғарай әрғайсы өз пікірін салып ортаға, сөйтіп сол жерден бір жақсы туынды, жақсы бір шешім шығады, иә, соның арқасында. Және екіншіден бір-бірін тани бастайды. Осы қалада жүрген кәсіпкерлер, облыста жүрген кәсіпкерлер, республика деңгейінде жүрген кәсіпкерлер барлығы бір-бірін танып, бір-бірімен араласып, бір-біріне қолдау көрсетіп, өйткені енді кәсіпкерлер бәрі түсінеді, что қолдаусыз болмайды, бір-біріне әрқашанда қолдау көрсетіп жүру керек. Әйел азаматтарын дамыту ортасы ғой. Осы республикалық деңгейде бізде әр қалада team building болып тұрады. Барып тұрамыз, басқа қаланың кәсіпкерлік қыздарымен танысамыз, орта табамыз, олардың қалай жолмен өткенін тыңдаймыз, қалай бизнес жасауға болады, қандай жаңа идеялар естіп қайтамыз, неше түрлі өзімізге пайдасы тиетін дүниелер өте көп. Жан жақты танимыз. Алматы, жақында Алматыға барып келдік. Біз Алматыда саммит, Евразийский саммит болды Алматыда. Соған барып келдік. Көкшетауға барып келдік. Енді Құдай қаласа, негізі жыл сайын саммит болып тұрады. Женский саммит. Былтыр Италияда болды, алдыңғы жыл Таиландта болды. Осындай кәсіпкер әйелдердің жиналу ортасы, бір-бірімен опыт алмасу. Өте жақсы. Биыл бізде жаңа айта кеттік қой, Испанияға барып келдік. Құдай қаласа, келесі жылы тағы бір ел бар жоспарда. Өте жақсы, өте жақсы, иә. Мен қуаныштымын, мынау қазір біздің жастар, осындай ер азаматтар болсын, қыз келіншектер болсын, қуантады. Мынау қазір мен қарап тұрсам, ой өрісі деген, өмірге деген көзқарасы, өзінің айналасына, адамдарға деген көзқарасы өте дұрыс. Осындай өздеріңіз сияқты жастарды тыңдап отқан кезде Қазақстанның шын мәнінде болашағы бар екенін, зор екенін түсінесінді. Өйткені барлығы оймен дұрыс жасалған нәрсеге, әрине оның нәтижесі де жақсы болады. Причина следственная связь дейді ғой, енді жақсы причина создавать етсек, соны ары қарай өзінің нәтижесі де жақсы болады. Сол сияқты енді өзіңіздің, Аллаға шүкір, берген екі балаңыз бар. Енді қазір өзіңіз әйтеуір аман есен босанып, аман есен аяқ қолыңызды жинап алып, сөйтіп ары қарай өз кәсібіңізбен дөңгелетіп, қоғамдық жұмысты да дөңгелетіп жүресіз деп сенімдімін. Өйткені оның барлығы керек нәрсе, дұрыс нәрсе. Өзіңіздің өсіп келе жатқан балдарыңызға болашақта осы кәсіппен айналысқанды қалайсыз ба? Әлде мемлекеттік қызметке, жаңа өзіңіздің ата анаңыз сияқты, өзіңіз қандай жол таңдар едіңіз? Енді бәрібір ана деген, ата-ана деген баласына жақсылық ойлап, сол кішкене де болса жолын дұрыстап сілтеп сөйтіп жүретін ғой үлкендер ғой. Енді соны өзіңіз қалай ойлайсыз, бала шағаңызға осы кәсіппен айналысуды қалар ма едіңіз? Дәл қазір енді біз барынша балаға мүмкіндіктер жасаймыз ғой, оқытамыз, ақылы түрде оқытамыз, барынша құямыз. Енді
өзінің еркіндігіне салам, балам өсіп жатса, өзінің қалауына жіберер едім. Хоть кәсіппе айналысса да. Бірақ жалпы айтам, ұлыма да айтам, сен өндіріспе айналыс, не бар зертте, осы біздің Қазақстанда өзіміздің өнім шығар, заводың болады сенің, деп өзіне қазірден миына құйып отырам ғой. Сауда, именно сауда емес, жалпы осы Қазақстаннан шығатын өнім шығарасың, деп солай миына құйып отырам. Өнім болғанда соның ішінде, скорее всего, киім или аксессуар сондай шығар. Киім емес. Киім емес па? Киім жағы емес. Ол қызым айтам. Қызым айтам. Қызыма... Қыз бала болғанда ең кішкене жақындау дейсі қой. Тілін дамытып жатырмыз, англиски. Ол қызым айтам. Кім боламын, мама, айтшы, мен кім болам, өзі салон ашам ба, жоқ, мен дизайнер болам ба, деп жүрет. Сол секілді қазірден қызыма. Жалпы қыз балаға өзіне қиын жұмыс емес, өзіне еркін, өзінің қалау бойынша жасайды ғой енді. Бірақ жаңағы, мен доктор болам, медсестра болам десе, мен бірақ айтам, жоқ, жоламаш, оғындай жаға, өзіне жаңада еркін, өзіне кәсіп жағына ғой, көбіне кәсіп жағына бауырып отырам екеуін. Енді дәл қазір, білмеймін, дәл қазір бізде сұраныста кәсіп қой, қандай болса да, производство өзің, производствоң болса да, или сұрттан алып келсеңде, сол сұраныста болғаны кейін, дәл қазір ойымыз сондай біздің. Кезінде әкешеміз өкіметтік жұмыс жаса деп ұрысқан еді, а бізде уже басқа да, ой, балашаға дейін. Преемственность поколений дейді ғой, мынау арғарай үлкендерінің көзқарасы қандай болды, енді қазір сіздер өз балдарыңызға қалайсыздар деген сияқты, соның барлығын көрсетейін деген мақсатта. Сонымен кәсіпке деген, егер балашағыңызға оны өзіңіз, енді ата-анасы әрқашанда балашағасына тек жақсылық ойлайды ғой, сондықтан да өз балашағыңызға осындай кәсіппен айналысуды қалап отырсаңыз, значит, ол дегеніміз шын мәнінде кәсіппен айналысу деген бүгінгі таңда көңіліңізден, шынымен жүрегіңізден шығып отыр, ұнап отыр сізге. Сондықтан оны сіз ең жақсы болғандықтан балашағыңызға соны ұсынып отырсыз. Сондықтан да біздің бүгін көрермендердің де ортасында жастар бар, мектепте оқып жүргендер бәлкім бар шығар, әлеуметтік желі арқылы көреді ертең күні бәрібір бұның барлығы тарап кетеді. Reel, Stories, Instagram, Facebook деген сияқты енді бүкіл қазір инструменттерін бәрін қолданамыз интернеттің. Сондықтан да, бірақ ортамызда үлкен кісілер де бар осындай кәсіппен айналысам деген сияқты. Солардың барлығына өзіңіздің осындай нәтижелі бүгінгі бағдарламаның шешімімен шыққан, не болмаса өзіңіздің жалпы өмірде алып келе жатқан ұстамдарыңыздың бір екі-үшеуін осы кәсіпке байланысты, кәсіпкер болу үшін, жақсы жетістікке жету үшін осы салада бойында, адамның бойында қандай қасиеттер болу керек деп ойлайсыз, соны біздің көрермендерге айтып кетсеңіз. Тұрақтылық болу керек. Бірдеңені ойға алдыма, соны аяғына дейін жеткізбей қоймау керек. Арманына берік болу керек, айнып кетпеу керек, бір жыл істеп, ой, болмады ғой деп тастап кетіп, екіншісін бастап, ол нәрседен нәтиже шықпайды. Әр деңгейдің басын ұстай бергеннен ешқандай нәтиже шықпайды, тек бір саланы, бір жұмысты қолға алып, аяғына дейін бару керек. Сол, тағы не айтам дедім, ұмыт қалып жаңа айтам деп отырдым. Ойшым, көбісі негізі айнып кете беріп, жетамай жатады. Сол үшін. Сал, андай істейтті, ол болмады ғой, қойшы, наны көрейін, ананы. Біреу андай сатып атыр екен, или там біреу бірін андай істеп байып атыр екен, деді, естіп алады да, оны қоя салады да, қайтадан еліктеп кетеді. Жақсы көру керек қой негізі. Өз жұмысын бірінші осы айтайын деген, жақсы көру керек. Жақсы көрген адам да конца барады, аяна дейін барады. Оны жақсы көресің ғой өткені, мен осын өсірем, өсірем, өсірем деп, соны аяғына дейін барамыз ғой. Жақсы көрмеген адам, ол әр деген қызығып, анау күшті болып отыр, мынау күшті болып отыр деп, қызық-қызық, әргім жұмысына қызық кете берген деп болмайды. Ол Алла өзіне қай жұмыстан берекесін беріп қойған білмейді да мысалы. Енді Алла бізге саудадан берекемізді беріп қойды ғой. Осы салада жүріп кеттік, ал біреудің қолынан келмеуі мүмкін бұл нәрсе. Жақсы көру керек та, ол махаббатпен келу керек. Өте жақсы. Динара ханым, көп рахмет. Бүгін шын мәнінде өте пайдалы, өте сондай терең, жақсы сұхбат болды деп ойлаймын. Осындай әңгімелесу, еркін форматта.
Енді өмірдің, өміріңіздің, өзіңіздің осы жолда өткен тарихыңыз, іштеген жасырмай, осы тік барлығын ашып, айтқаныңызға алғысымыз шексіз. Өйткені жалпы бағдарламаның мақсаты бір кішкентай болса да пайда тигізу ғой. Осы сіздер сияқты кәсіпкерлерді көрсетудің жалпы живая история дейді ғой, өзіңіздің ешқай жерден жаңағы жазылған түрде емес, өзіңіздің аузыңыздан осындай өзіңіздің кәсіп жолда бастап келген бүгінгі таңға жеткен жағдайыңызды біздің көрермендер естіп, сол жерден кішкентай болса да, типтай болса да өзіне бір жақсы ой, жақсы пікір, жақсы жаңағы ақыл түртіп алса, сол өздеріне пайдалы болса, сол өздеріне қызықты болса, өздерін дұрыс осы жолға қойып, кәсіби жағынан болсын, адамгершілік жағынан, осы өмірлік жағынан болсын, біздің негізгі мақсатымыз сода. Сондықтан да сізге көп рахмет. Ал біздің көрермендерге осы бизнес уақыты бағдарламасын арнайы сіздерге шын жүректен ашып, арнап көрсетіп атырмыз. Кәсіпкерлердің тынысын, кәсіпкерлердің өмірін, кәсіпкерлердің, кәсіпкерліктің жалпы Қазақстандағы болашағын көрсету үшін. Сондықтан да біздің арнамыздан кетпеңіздер, ауытқып кетпеңіздер, бизнес уақыты бағдарламасын көргіңіздер, бізбен бірге болыңыздар. Көп-көп рахмет.